لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бауырлар, қазір біздің енді сабағымыздың аты негізі имамның керек болатын істері және көріністері деген тақырыптағы нәрсе. Имам адам қандай болу керек деген сияқты сауалдарға тоқталып өтсек екен. Өйткені қазіргі кезде өзі дініміз дамып келе жатқаннан кейін халықтың имамға деген сұранысы, имамның жүріс-тұрысына деген сұранысы әлдеқайда өзгеше өзгеріп келе жатыр. Сол өзгешеліктерге аздап тоқталсақ екен, өйткені білесіздер бауырлар, имам деген кісі халықтың қызметшісі. Мынау халықты Аллаһтың үйіне қарай шақырушы, халықтың бүкіл ауыртпалығын, қызықшылығы мен қуанышын өзінің жанында бірге алып жүруші кісі. Бұлай қарапайым айтқанда көпшіліктің адамы. Бізде қарапайым халықта сөйтеді, көпшіліктің адамы. Естеріңізде болса, кезінде Совет өкіметі дәуірінде мамандық таңдау деген ән болатын. Мектептерде кейде, кейбір мектептерде мамандық таңдау деген тән болатын. Сол мамандық таңдауда мамандықтарды бөлетін. Бір мамандықтар бар, темірмен жұмыс істей, жаны жоқ заттармен жұмыс істей. Бір мамандықтар бар, темірде емес, басқа да емес, таза, бір абстрактный нәрселермен жұмыс істей. Ал бір мамандықтар бар, адаммен жұмыс істей. Оның тікелей қолындағы құралы да, жұмыс құралы да адам да. Мысалы, қазіргі кезде емхана, ауруханалық қызметшілер, мына көпшілік орындар дейміз, общественный орындарда қызметшілер, әкімшілік, мұғалімдер, міне осы кісілердің қатарында имамдар да бар. Ол кезде имам деген мамандық болмаған Совет дәуірінде, болса да бүйтіп мамандық ретінде таңдатпайтын. Ал бірақ қазір соны айта кетсек екен. Имам адам, адамменен жұмыс істейді. Рас, көпшілік болғаннан кейін имамды шаршатады. Ол көпшіліктің қазақта айтады, бір атасы ит дейді. Бір адам қатты айтып келеді, бір адам жұмсақ айтады, бір адам мыжыңдау болады. Және бір сөзді бірнеше рет қайталап сол жерде қоймайды. Соның барлығын имам кісі көтеру керек. Басқа адамнан айырмашылық, басқа қызметшіден, халық қызметшісінен айырмашылық өте үлкен. Осы мәселелерді біз өтіп кетсек екен бауырлар. Біріншіден, имам адамға мінез құлық керек, көркем. Екіншіден, білім керек. Үшіншіден, жүріс-тұрыс көрінісі дұрыс болу керек. Осы мәселелерге тоқталайық. Біріншісі құлық. Мінез құлық. Сіз ақыры адаммен жұмыс істейсіз. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өзінің қызметшілерін жанындағы сол қызметке қойған жігіттерді қандай қылып таңдаған екен, соған тоқталсақ екен бауырлар. Бұл пайғамбарымыздан қалған дәстүр. Одан кейін бірнеше ғана сол сияқты елбасылары халық өзінің қол астындағы адамдарды таңдай білген. Ол қолының астындағы адамды таңдай білуде үлкен өнер екен да. Мысалы, айғайлайтын жерге сол айғайлай алатын адамды жібереді. Жұмсақ болатын жерге жұмсақтауын таңдай деген сияқты әр жерге өзінің жігіттерінің жанындағы жігіттері арасында таңдай екен пайғамбарымыз. Осылайша таңдаудың арқасында осындай бір жол шықты. Енді бауырлар имамның мінез құлқына неғылайды. Ол қарапайым мұсылманның мінез құлқы ол бөлеге, соны айтып беріңіз дегенің өзі сізде біраз нәрсе айтасыздар. Жоқ, біз имамның мінез құлқына келейік. Қарапайым бір уақиғамен айтып көрейік. Мына біздің қазақтың көне дәуірінде енді бабаларымыз, аталарымыз сол Бұхарға барып оқып келетін ғой. Сол Бұхараға барып, бір кісі 20 жыл оқыпты, тәлім алып.
20 жыл тәлім алып, үйіне келіп, әкесіне келіп, міне мен батамды алдым, 20 жыл оқыдым, енді имам боламын, енді ауылға келіп деген екен. Сөйтсе, әкесі айтып, тоқтай тұр. Сен әлі бір пән үйренген жоқсың деп. Ол жерде медреседе үйретілмейді ол пән. Ол таң қалды, ол қалай бұл, неге үйретілмейді деген үлкен ғұлама ұстаздар бар. Қолына хат жазыпты да, мына хатты ашпа. Ол жай сәлемдеме, өзі ашып оқиын десең де, бірақ ашпай ақ қой. Мына пәлен деген ауылда осындай деген кісі тұрады. Сол кісіге хатты алып барып беріп, бір қонақ болып шай тамағын ішті, бері қарай қайта бер, сол саған сабақ. Қандай оңай сабақ, пәлен жыл оқымай, арнайы кітап көтеріп бармай. Соменен әлгі кісіні сол ауылды сұрастырады, ауылға барғасын әлгі кісіні сұрастырады. Ауылдың шетінде тұратын бір қария кісі екен. Біраз адам сыйлайды, біраз адам онша сыйлай бермейтін, сондай бір қарапайым кісі. Сонымен үйіне кіріп, ассалаумалейкум деп не қылса, жаңағы сол үйдің әйелі ары-бері қарайды да, амандығын да алмайды, басқасын да алмай кетіп қалады. Амандаспайды. Бұл енді есік қағып, сол есіктің алдында тұрған соң, ар жақтан бір қария кісі шығады. Сол кісі шығып, күйбеңдеп келіп, уалейкум ассалам, келіңіз десе, мына мен әкем жөнеткен енді сізге, мына хаты, мен пәленше деген кісінің баласымын десе, а, бәрекелді деп, сол хатты оқып, келіңіз, келіңіз дейді жаңағы. Сөйтіп, жүріңіз, шай ішеміз деп, дастарханға отырғызады. Сөйтіп, кемпір шай қой десе, өздерін қойып іше беріңдер. Содан анау қария кісі орнынан тұрып, ошақтың астын үрлеп, самауырының астын үрлеп, сақалдарынан түтін ыс шығып, сіріңкені жағалмай, әйтеуір қиналып жүр жатқанда, анау әйел кісі мына жағынан өтіп баратып түйіп кетеді, мына жағынан өтіп баратып теуіп кетеді, отынын шашып кетеді. Құйдыңдар ма, суын жөндеп құймайсың ба, сыртқа ағызып құйғаның не деп дауыстап кетеді. Дұрыс, дұрыс деп, әлгі кісі суында дұрыстап құйып, самауырдың сыртын сүртіп, отын жағып шай қояды. Шай ішіп. Шай ішіп отырған кезде қарбыз жегісі келеді. Сөйтіп кемпір қарбыз алып келді. Өзің алып ба. Барып, бір қарбыз алып кеп қоя. Сол қарбызды ары-бері шертіп-шертіп, мына қарбыз әлі піспеген екен дейді. Сөйтеді да кемпір басқа қарбыз алып келді. Қоймадыңдар деп, анау кемпір ана қарбызды алып кетіп, басқа қарбыз алып келді. Осылайша кемпірін үш рет қарбызға жұмсайды. Мынау қарбыз піспеген екен, мынау қарбыз піспеген екен деп. Соменен шай ішіп болғасын айтады, болды енді қайта беріңіз. Сабақ бітті. Ол кісі еш нәрсені түсінбейді. Көргені көрді, оның жұрттың көріп атқаны болып жатқан уақиға үйіне келеді. Үйіне келіп, не болды десе, әкесіне айтып беріп жатқанда, әкесі бұған сол уақиғаларды тәпсірлеп береді. Біріншіден, мына кісінің әйелі өте нашар мінезді адам. Қонақтың алдында ұрып деуіп осындай мінезі бар өзі. Оны бәріміз білеміз. Бірақ соны әйел қылып, қолында ұстап отқан мына кісіге бәріміз тәнті боламыз. Енді ол заманда әйел кісіні бетіне қаратпаған заман ғой. Қазір ғой енді еркек деген ат бар халықта. Бірақ өзі әншейін ғана еркек ана сымды бұтына бекер киіп жүр. Жаңағы кірді де сол жуады, баланы да сол туады. Енді туамаймыз енді тек қана. Бірақ жаңағы қызметінің бәрін жүгіріп орындап,
кешке жұмыстан келгесін солдат сияқты тік тұрып отчетты беріп, ол кісі ана кісінің үстінің бәрін иіскеп, қалтасының бәрін тексеріп, телефонын ашып, кімге звондаған, кімге смс алған бәрін көріп, сосын кіргізіп отырғызып, шайын береді, енді жат деп бала сияқты бөлеп жатқызып тастайды. Осылай қып өмір сүріп жүрген жігіттерді де білеміз. Бірақ ондай заманның адамдары емес еді ол кісі. Бірақ сонда да сол әйел кісіге сабырлығын айтады. Көрдің ба дейді, қонақ отырса да сондай жаман мінез көрсетсе де бұл кісі сабырлық етті. Ал енді білесің ба дейді, әйелінде негізі есі дұрыс адам дейді. Кейде осы жолдасына бір қызмет қылайшы деп ынтасы ашылып кеткен кезде керемет махаббатпен қызмет қылады дейді. Мысалы, қарбыз жедіңдер ма дейді, иә дейді. Негізі бұл кісі қарбызды, үйінде қарбыз жоқ дейді, бұл дүкеннен алып келеді дейді, алып келсе де бірақ қарбыз алар дейді. Саған қарбызды неше рет берді дейді? Үш рет дейді, біреулерге бес рет те алып келген дейді. Бірақ ол бірақ қарбыз айналып келе жатқан. Әйеліне басқа қарбыз алып кел десе, әйелі сол бірақ қарбыз деп айтқан жоқ дейді. Соны алып кетіп үндемей қайтадан алып келе берді дейді. Яғни әйелінің де бәрібір парасаты бар да. Дегенмен мінез ғой енді кейде. Сол үшін айтатыным, бұл мысалды неге айттым қалай? Көркем мінез деген білімнен бірінші тұрады. Мен жаңағыдай айттым ғой, имамға керек үш нәрсе бар еді. Ол мінез құлық, білім, сосын жүріс-тұрыс киім деп. Киімді соңына қойдым, білімді ортасына қойдым. Бірінші мінез құлықты қойдым. Білімнен бұрын мінез құлық керек адамға. Ұстаздарымыз айтатын, мінезі нашар, жарамсыз адам қанша ғалым болса да жардың түбінде ағып жатқан су сияқты дейді. Одан ешкім пайда ала алмайды. Ол су, ол дария, білім ғой. Бірақ ол жардың түбінде ағып жатыр. Оны кім барып алып келеді? Оны кім барып ішіп қанағаттанады? Сол кез судың астында жатыр, ол жардың астында жатыр. Ал білімді адам әр кімнің есігінің алдында ағып жатқан дария. Мүмкін біреу оның қадірін білмес, мүмкін біреу қадірін білер, бірақ білмесе де соның есігінің алдын көгертіп жатыр сол дария. Сіз де осы халықтың қызметшісісіз. Халыққа бірінші мінез құлық ол сабырлық болып керек бауырлар. Сабырлық. Сіздерге біреу қатты сөзді болады, біреу тәтті сөзді болады. Соның бәріне сабырлық керек. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үйреткен сабырлығына кішкентай тоқталғым келіп отыр. Сабырлық дегеніміз бауырлар, түрлері бар екен. Біріншісі, сауап амал жасауға да сабырлық керек. Білесіздер ма? Намаз оқу үшін де сабырлық керек. Кейбір имамдарды, молдаларды білеміз. Намаз оқығанда маңдайын құс шоқығандай қылып, сәждеге тарсылдатып ұрып ала қояды әншейін. Жоқ. Жұрт сіздің намазыңыздың әдісін толығымен бақылап тұрады. Намазды асықпай оқыңыз. Қандай уақыт тар болса да, қандай тар болса да, әр іс қимылы намаздың орны-орныменен, қимылды, әр қимылды өз әдебіменен жасау керек. Уақыт өтіп кетсе өтіп кетсін. Асықпаңыз. Ол сол сабырлық болады. Оразаны тұтуға да сабырлық керек. Көп осы дін қызметкерлерінен білеміз. Түнгі намаз деген уағыз айт десе айтып береді. Суын тамызып тұрып, әдемілеп жұртты аузын аштырып тұрып, бірақ өзінде түнгі намазы жоқ. Құран оқы дейміз, бірақ көп молдекеңдер тек қана заказ келгенде ғана Құран оқиды. Молдеке, Құран хатым қылып беріңізші десе, болды, заказ келді енді деп сол тиынына бола орындай. Бауырлар, ол заказға бөлек Құран оқыңыз. Ал өзіңіз үшін бөлек Құран оқыңыз. Өзіңіз үшін Құран оқу керек. Өзіңіз үшін.
Мінез құлық, сабырлық дегеніміз болса, сабырлық күнәдан тыйылуға да сабырлық керек екен. Жаман амалдар бар. Солардан тыйылуға адамға ерен еңбек керек. Кейбір бауырларымызды білеміз. Әжептәуір дін қызметкері болса да, сигаретінің насыбайын тастай алмайды. Кейбір бауырларымызды білеміз. Сабырлық керек күнәдан тыйылуға дейміз. Мысалы, бір жағдайы бар адам шақырса барады, жағдайы жоқ адам шақырса басқасын жұмсап өзі қалады. Немесе кейбіреулерін көреміз, тек қана сол бай адамға ғана барсам деп кейде жұма намазында қаза етіп атқанын көреміз. Кейбіреулерді естіп жатырмыз, көріп те жатырмыз. Сол кісілерден әйтеуір тиын тебен алсам екен деп кейде арағы бар дастарханға да отырады. Бұл бар нәрсе. Оны мен қарапайым мұсылмандар жасап жатыр демеймін. Дін қызметкерлер жасап жатыр деймін. Ол барлық жерде осындай бар. Біреулер айтады, молдадағы айыпты бірден көріп қойып көбейтіп ісіреді. Міне, имекең, молдекең осындай екен дейді. Халайық, молдада адам. Оның да білім деңгейі, мінезі түрлі болар. Бірақ халық оны түсінбейді. Қарапайым халық, сіз молдасыз ба? Сіз ақ болуыңыз керек. Мінезіңіз енді бір мәйін жұмсақ, еріп тұрған сары майдай, жылтылдап, бұлқылдап тұру керек, дейді. Егер сізді жұрт сүйтіп айтса, онда сіз одан да жұмсақ болуыңыз керек. Сол жұмсақтық сабырлықтан болады. Сабырлық дегеніміз күнә жасаудан да тоқтау, жақсы амал жасауға да сабырлық керек. Ал енді тағы бір сабырлық, білім оқуға да. Сол өзінің қызметін көтеріп жүруге де сабырлық керек. Сіз халықпен жұмыс істейсіз. Халықтың бүкіл қатты сөзін, тәтті сөзін көтеру керек. Иә, қатты сөзді көтеруді түсінеміз. Біреуінде келіп, сен ондайсың, мұндайсың, молдеке, мынауың қате, немесе, әй, молда, бер кел, мұнда отыр, оқы Құранды, сен көп сөйлей берме, деп білгішсінетіндер де бар. Ол кімге үйтіп алға шығып отқанын өзі білмес, молданың алдына мәйіт қана шығады ғой. Бірақ ол мәйіт па білмейміз ғой, енді әйтеуір алдына мен жаңағыдай бір қызметке отырып қалдым, немесе қалтанда 4 теңгем бар, сенде 3 теңге деп өзін көтергендігі ма, ана имамды мен қазір жүгіртіп жіберемін деп соған масаттанады. Өзі имамның алдында жүгіру керек. Сол абырой оған. Имамды жүгірткен абырой емес. Ол қайта сол кісінің мәдениетсіздігін, тәрбиесіздігін білдіреді. Бірақ соған сабырлық ету имамның мінез құлқын көрсетеді. Соған сабыр ету керек. Соған сабыр ету керек. Тек әлбетте біліміңіз болса, өткір тіліңіз болса орнына қоя аласыз ол кісіні. Мінезбенен ол кісіні орнына қоям деп ойламаңыз. Сабырлық тәтті сөзге де керек болады екен. Кейбір кісілерді мақтайды халық. О, маша Алла, керемет мына кісі, оқыған Құраны қандай, дауысы қандай, мінезі қандай биязы, немесе өзі қандай молдекен, кеше сүп деп жатқан балам орнынан атып тұрып ойнап кетті дегенде, ана молдекен іседі енді. Бітті, әулиемін енді мен. Басқан қадамым мүбәрәк, соны жүріп келіп сүйу керек. Менің қолымда анау мынау адам алмау керек, дейді. Тәтті сөзді көтер алмады да. Ең ауыры сол қатты сөз емес, тәтті сөз көтер алмай қаламыз кейде. Білесіз ба? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи уәссәлам айтады: «Ухфу фи вуджухил маддахина тураб». Мақтағыш адамдардың жүзіне топырақ шашты. Бір адам келіп, жаңағы жағымпазданып,
мақтай берсе сізді, осы хадисті айтыңыз. Мақтай беру адамды, бұл әдепсіздік болады. Пайғамбарымыз ондай адамның бетіне топырақ шашты деген, деп тоқтатып қойыңыз. Біреулер жаңадегі айтады, міне мына молдекең біздің інішек, онда оқып келген, мұнда оқып келген, ондай оқып келген түгіңіз жоқ, бірақ енді анау мақтану керек қой. Ондай кезде ана кісі енді бір ғалым адам сияқты көзін төмен салбыратып, жаңа осы жаңа көкірекке нан пісіп, күп-күп етіп отырады. Анау паровоз сияқты баяғы. Тек тут-тут деген дауыс қана қалады енді ана жерде. Пыс-пыс етіп демалып отырады ғой өзі. Соның қажеті жоқ. Қалық айтады, ұлық болсаң кішік бол дейді. Қалық айтпайды, бекер айтпайды. Ал пайғамбарымыз айтады. Кім де кім Аллах үшін төмен болса, Аллах үшін төмен болса, Аллах оны көтереді, жоғары қылады. Жоғары қылады. Сіз көтерілем десеңіз, төмен түсіңіз. Себебі жоғары шықсаңыз, керісінше төмен түсесіз. Біліңіз, екінші мінез құлық, сабырлықтың жанында тәкаппарлық деген нәрсе. Тәкаппарлықтың арамдығы Құранда да айтылып қойған, пайғамбардың хадисінде де айтылып қойған. Тәкаппарлық ол мүмкін кейбір сауатсыз адамдарға ғана тән қасиет шығар. Имам адамнан табылатын қасиет емес ол. Имам адамнан мүлде ол нәрсе табылмау керек. Имам адам қадымғы халықтың ұлтарағы, халықтың басатын баспалдағы болу керек. Өзіңізді төмен тастаңыз. Төмен салған сайын халық өзіңізді тауып келеді. Өйткені сіз Алла деген адамсыз, біліңіз. Аллах деген адамды Аллах қорғылып, әр кімнің алдына лақтырмайды, біліңіз. Сіздің жаныңызда Аллах бар, сіз рухани адамсыз ғой. Сіз ана офистің қызметкері емессіз. Өзінің күшіне ғана сеніп, менің басқа жәрдемшім жоқ, немесе ана жерде ағам бар, сотта інім бар, деп соларды ғана жәрдемге шақыратын адам емеспіз біз, бауырлар. Ол халық, дүнияның халқы. Ойлайды, сол пайда береді деп. Мысалы анау, жол қызметкерлері бір кейбір көліктерді тоқтатып алса, соның алдындағы жаңа жүргізушілер кейде көпейіп ісінеді ғой. Орнынан тұрып алып, мен кім екенін білесің ба? Мен ана пәленшенің ағасымын, түгеншенің жағасымын, ананың ағашысымын, мынаның жиенімін, немесе ананың сасетінің, туысқанының, құдасының, кластасының танысымын деп шығады сосын. Қатты жақын адам екен. Енді бауырлар, соншалықты көбейудің қажеті жоқ. Сіздің Аллаңыз бар. Аузыңызда да, жүрегіңізде де. Жүрегіңізде де. Ондай болса, біліңіз. Сізді Алла ешқашан қорғылмайды. Сіз Алла десеңіз керек бірақ. Бірақ сол бір шарты менен де. Сіз Алла деуіңіз керек. Сіз жүрегіңізбен берілуіңіз керек Аллаққа. Қалған бәрін Аллах өзі сізге келтіріп береді. Оны біреу сенбес. Бірақ сіз емес пе оған сенбейтін? Сіз Аллахтың үйінің қызметшісі емессіз бе? Ана мынау адамның емес, Аллахтың үйінің қызметшісіз. Сіз ойламаңыз, сіз жұмыс істеп жатқан мешіт киесіз деп. Мүмкін біреулер сезінбес, бұл жай ғана төрт қабырға тұрған, төбесінде жай күмбезі бар, әйтеуір бір бөлме деп. Жоқ. Оның киесі бар. Оның киесі бар. Оны ешкім айтып түсіндіріп бере алмайды. Бір ғалым адам келіп, киесінің шекарасы мынандай болады, ол былай болады деп сызып та бере алмайды. Киелі нәрсенің қызметшісі болсаңыз, Аллахтың үйінің қызметшісі болсаңыз, біліңіз, Аллах сізді қорғамайды. Бірақ сол бір мағынамен жүріңіз. Сіз Аллахтың жолындағы қызметшісіз. Сіз төмен болсаңыз, уайымдамаңыз.
Мүмкін Аллах сізді сынап атыр, жұрттың тілін тигіздіріп, біреу келіп сізге айғайлап, дауыс көтеріп, біреу мазақтап, сол сыннан өтсеңіз, екінші төмен түспейсіз. Құран-ы Кәрімде Алла Тағала айтады: «Мен сіздерді өздеріңіздің нәпсілеріңізбен сынаймын, мал жандарыңызбен сынаймын» деген сөздері бар. Алла Құдай сізге кейде дүние береді, сынайды. Алла Тағала кейде сізге дүние бермейді, сынайды. Бермейді. Сынайды. Не істейді екен мына кісі? Өздеріңіздің нәпсілеріңізбен сынаймын дейді. Өзіңізге өзіңіз дұшпан екеніңізді біліңіз. Мына ислам, мынау иман, бұл аманат Алла тарапынан, бауырлар. Бұл аманат. Ал Құранда ол аманат туралы не дейді? Біз бұл аманатты аспанға да, тауға да ұсындық. Бірақ олар оны көтеруден бас тартты дейді. Бізге қажеті жоқ. Біз қабылдамаймыз бұл аманатты. Біз бірден өзіңе құл бола береміз, оны көтеріп алып жүре алмаймыз деді. Оны адам баласы көтерді. Адам баласы сол аманатты көтерді. Себебі неге? Өйткені ол өз-өзіне залым еді, надан еді дейді. Оны мойындауымыз керек. Біз өзімізге өзіміз бірінші қиянатшылмыз. Сырттан дұшпан келмейді. Бірінші орында өзіміздің тамырымызды қолымыздағы балтамен өзіміз шабамыз. Өзіміз отырған бұтаны өзіміз кесеміз аралап. Біреу мысалы ағашқа отырып алып, өзінің отырған бұтасын кесіп отырса жынды дерміз. Мынау естен кетіп қалған ғой енді деп, бейшара деп аяймыз. Біреуіміз күлеміз. Бірақ ол шын адамның істеп атқан амалы негізі. Біз сүйтеміз. Өзімізді өзіміз құрдымға итереміз. Тозаққа итереміз. Бұл біздің қасиетіміз. Ондай болса, мына ұстаздарымыздан айтады. Өзін танымаған адам Алланы танымайды. Өзін танымаған адам Алланы танымайды. Бірінші адам өзін тану керек. Ең бірінші дұшпан өзіңіздің нәпсіңіз. Егер соны семіртсеңіз, ол семіре береді. Ал соны тыйсаңыз, ол тыйылады. Қазір қарапайым халықтай болып сіздің түсінігіңіз сол күйінде қалмасын. Халық аузыңызға қарап отыр. Халық сіздің мінез құлық жүріс тұрысыңызға қарап отыр. Рас, қарапайым болу керек. Бірақ сол қарапайым болу үшін бірінші тәкаппарлық деген нәрседен құтылайық болды. Тәкаппарлық деген нәрсені құрту керек. Мүлде сізден ондай қасиет табылмау керек. Және осы жаңағы сабырлықты айттық, оның түрлерін айттық. Тәкаппарлықты айттық, оның зияндығына тоқталдық. Сол мінездің ішіндегі тағы бір мінез, бауырлар. Мұсылман адам тәтті сөзді болу керек. Имам адамнан тәтті сөзді адам болмау керек. Біреуді түзетем десеңіз тәтті сөзді болмыз. Біреуді ұрсам десеңізде тәтті сөзді болыңыз. Сіз ашуланудың түрінше өзгеше үйренуіңіз керек. Жұрт сияқты бұлқан талқан болып, аузыңыздан ақ ит кіріп, көк ит шығып, маңдайыңыз тырсып ұрсудың қажеті жоқ. Жұртқа соны үйретуіңіз керек. Сіздің жай ғана көзіңіздің шетке қарап, сөйлемей қойғаныңыздың өзі сіздің ашуланғаныңыздың әдісі болу керек. Сол жетеді сол. Соны үйрету керек халыққа. Соның өзі халыққа ауыр тиеді, егер халықтың қызметшісі болып халық сізді сүйсе. Мінез құлық дейміз, бауырлар. Өздеріңіз көп мінез құлықты халыққа тәлім беріп үйретіп жүрсіздер уағыздарыңызда, насихаттарыңызда. Арабта сөз бар: «Ля танха ан хулукин ва таати митлаху» дейді.
өзің бір құлық мінез құлықтан жұртты қайтарып тыйма, егер ол мінез құлық өзіңде болса дейді. Яғни өзіңіздің мінезіңіз бар да, ашуланшақ. Бірақ жұртқа келіп сабырлық туралы уағыз айтудың қажеті жоқ ол адамға. Халық сабырлық болайық, өйтейік, бүйтейік деп жұрт уағыз айтып тұрса, бір адам телефонмен звондаса, әй мынау қоймады ғой десеңіз, мына кісі керемет уағыз айтты ғой дейді жұрт. Өзі айтып тұрып сол жерде қалдырды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады, қияметке жақын сондай бір қауым келеді. Ол кісілердің дінге кіруі және шығуы соншалықты жеңіл болады. Садақтың оғы қалай зу етіп ұшады, солай діннен атып шығады дейді. Бірақ таң қаласыз ғой, соншалықты бір имансыз адамдар болды ғой десеңіздер, бірақ ол кісілердің ғибадаты сіздердің сахабалардың ғибадатынан қанша есе үлкен болады дейді. Сәжде жасағанда сонша мына маңдайларындағы шыққан мазол, ана түйенің табаға тізесіндегі жаңағыдай мазол сияқты қатты болады дейді. Яғни көп сәжде қылады. Әңгіме оны сыртқа көрсетумен ақ болып қалады да. Яғни бауырлар, сол адамдарды жаңағыдай сыртқа ғана әсерімен емес, бәлки осындай ішкі жан дүниемен Аллаһқа жақын болуымыз керек. Екінші бір тоқталатын нәрсе бауырлар, осы жаңа айтып кеттік қой, мінез құлыққа байланысты мәселелер, өзіңізде сол мінез құлық табылмасын, өзіңіз жаңағыдай бірінші амал қылыңыз, сосын халықты қайтарыңыз. Сол нәрсені ұмытпасаңыздар. Екінші бір тоқталатын нәрсе, шаршатып жатсам кешіріңіздер. Айым, білім мәселесі. Өздеріңіз де сезінетін шығарсыздар, білім оқу керек. Білім оқу керек. Бір күні бір кісі пәлен жыл оқыпты. Сөйтіп үйіне келіп, үйленіп, келіншегін ата-анасына қызметке тастап, өзі тағы да 15-20 жылға оқуға кетіпті. Оқып келе жатып, енді әр жерге түнеп ұйықтап оқып келе оқудан қайтып келе жатыр батасын алып. Келе жатып бір үлкен бағбан кісінің үйіне келіп тоқтайды, кешіріңіз, сіздің үйіңізде жатып кетсем, мына бір күндік жолдан әрмен қарай менің ауылым болады дейді. Келіңіз, ана кісіні отырғызып, дастархандасып, сол дастарханда сұрайды ғой енді. Қайдан келе жатсыз, қайда барасыз десе, мынау бір күндік жол енді ана пәлен деген таудың баурайында тұрамыз, осындай ауылдамын. Білеміз, білеміз. Қайдан келесіз? Мен оқудан келатырмын, 20 жыл білім оқыдым депті. Сонда бағбан адам айтыпты ол кісіге. Ал енді сонша білім оқыдыңыз, сол білім неден басталады айтыңызшы депті. Енді білім бісмилладан шығар, анадан шығар деп бастайды ғой, дұрыс па? Жоқ деп айтады. Соменен анау кісі ойланып, енді неден басталады, сол 20 жыл оқып біле алмай қалыппын ғой деп ойланып қиналады. Сөйтсе әлгі бағбан кісі айтады, сіз маған бір жыл маған қызметші болсаңыз, үйретемін дейді. Жарайды деп, амал жоқ, сонша 20 жыл оқығанда енді осыны білмесем болмайды ғой деп, тағы бір жыл ештең етпес деп қалады сол кісінің қызметшісі болып. Ауылы бірақ күндік жол болмаса. Сонымен бір жыл қызметін орындап, бүкіл бағбанның ұрыс керісін естіп, қызметін бітірген соң бір жыл бітті. Ал енді ұстеке, маған айтыңыз, мынау ауылыма қайтайын, бір жыл болды, уәде ғой десе, жарайды айтайын, білім сабырлықтан басталады деп. Мынау жан басы жерге қонбайтын адамға білім қонбайды, біліңіз. Білім жерге көп отыратын адамға қонады. Яғни, мен тура мағынада айтып жатқан жоқпын. Яғни, сол білімнің кітаптың басында отыра алатын адамға қонады. Сабырлық керек. Сабырлық керек, ұстаздың қызметіне сабырлық керек. Ұстаздың мінезін, сөзін көтере білу керек. Сабырлық керек, соны жаттауға, соны жүрегіне енгізуге сабырлық керек. Мұның барлығы білімнің басы. Қараңызшы, сол
ақыры білім туралы айтып жатырмыз бауырлар. Көп көп имамдарымызға білімдеріңізді көтеріңіздер дейміз. Оған көп деген семинарлар ұйымдастырып алдымызға жаңа не осындай не мақсат қойып жатырмыз. Бірақ ол имамдар көп халық түсінбейтін шығар. Имамдардың бәрі аспаннан салбырап түскен періште емес қой. Сол халықтың арасында өткен сол халықтың перзенттері. Сондықтан бізде адамбыз. Адам болғасын әр түрлі адамдар шығар. Біреулерге білім үйретіп, кішкентай мына деген ереже бар. Алланың мысалы жаңа жоғарыда сіздерге сабақ өтіп кеткендей, мына ақида деген пән бар, оның мынадай шекаралары бар деп болса, бір азаматтарымыз ұйықтап отырады жарықтық. Ана молдекең қазір мынадай ұйықтап отса, ертең үйіне барып не алып барады деп ойлайсыз енді. Қазір барып қайтты. Енді бір нәрсе сонша уақытыңды ысырап етіп, сонша ақшаны ысырап етіп, бардың ауылыңа енді. Енді бір нәрсе айтып берші десе, сол сабақта ұйықтап отырдың демейді ғой енді. Бауырлар, енді аздап сабыр етерсіздер. Алла Тағала сіздерге білім іздеп деген әрбір қадамдарыңызға сауаптан жазып күнәларыңызды кешсін. Амин. Білім сабырлықтан басталса, білімнің ұстындары бар. Ұстаздарымыз айтатын, білімнің бірінші ұстыны ол оқып жатқан пәніңнің құрметін жасау. Құрметке жақсы көрмесеңіз де құрметтеу керек. Мысалы дейік, сіз енді бірнеше күн семинарда болып жатсыз. Сіздерге енді неше түрлі пәндер қояды. Мынау туралы, анау туралы. Бір пән сізді қызықтырмайды да. Өзіңіз мүмкін қажеттік одан алмайсыз. Мүмкін шаршайсыз сол пәннен. Бірақ біліңіз, егер соның білімі сізге қонсын десеңіз, соны сыйласаңыз болды сіз. Сол пәнді сыйласаңыз, соңында оқыған пәніңізді құрметтеңіз. Екінші сол білімнің ұстыны оқытушыны құрметтеңіз. Ол жас бала шығар. Ол тілі мүкіс ырға тілгемейтін ба, сыға тілгемейтін ба, шыменен сыны алмастырып айтатын адам ба. Олар ғой енді адамның ерекшеліктері ғой. Бір қап қарама жоқ, жаңандегі бір жаңа түрі келіспей қалған адам ба, бәрібір құрметтеңіз. Сол ұстазды құрметтеумен болады. Сіз төмен болған сайын жоғары боласыз. Бір кісі айтады, үлкен ғұлама кісі айтады. Жандағы шәкірттері сұрапты. Сіз пәленше деген ұстаздың ең сүйікті шәкіртісіз. Осы кісі сабақ өтеді, сол сабақ өтіп атқанда сіз қай жағында отыратын едіңіз депті. Сіз енді бір өзіңіздің жақсы көретін ғалым кісі келіп, жаныңызда жаңа сабақ өтіп атса, қай жағында отырасыз сол кісіні? Айтыңызшы. Алдында отырасыз, е? Ана кісі айтады, мен аяқ жанында отыратын едім дейді. Аяқ киімнің жанында отыратын едім дейді. Бірінші тұрып келе жатқанда аяқ киімін мен бірінші қоятынмын дейді. Дәлетке шықса құмғанды мен жаныма алып отыратынмын дейді. Неше құмғанды қойнымда жылттым дейді. Ана кісі сабақ беріп отырады. Мен құмғанды қойныма алып жылтып отырам дейді. Міне ұстаздың құрметі қандай болады. Сол кісі айтады. Ұстаздың алдында су ішуге қиналатынбыз дейді. Неге десе, ол кісі сабақ өтіп жатқанда, мына суды көтеріп жұтып жатқанда тамағым кеуіп отыр ғой енді. Жұтып бара жатқанда ана қылқылдап дауысым шығып, ана кісінің сабағына кедергі жасайын ғой деймін. Қандай құрмет десеңіз. Бірақ сол кісі, сол ғалым кісінің ең озық, ең сүйікті шәкірті болады. Алдынан табылатын емес, қызметінен табылатын. Білесіздер өзі. Алда отқан адам ана кісінің қызметін кейде жасаймай қалады ғой. Қараңызшы. Сол жағынан озып отқан адамды алыңыз. Яғни білімнің ұстын екіншісі ұстаздың құрметі болады. Ол енді имам Бұхаридің жаңа деген тәлім беруші мен тәлім алушының әдебі деген керемет әсем кітабы бар. Иншалла
жаңа дейді, имамдарыңыз мүмкін сіздерге бір семинарда соны сіздерге өтіп берер, иншалла, керемет хадистерменен безендірілген әдемі жаңа дейді кітаптар. Ол енді сондай бар. Сосын осы біздің Абу Ханифа мазхабында да өте көп әдепке қатты көңіл бөлген. Әдепсіз негізі еш нәрсеге жете алмайсыз. Үшінші ұстыны, оқу құралдарыңызды қадірлеңіз. Біздің ұстаздарымыз кітапты ашқанда үйрететін. Кітап ашқанда қалай ашасыз, айтыңыздаршы? Жәлет, бісмилля деп ашасыз енді. Қалай ашасыз? Парақтарын қалай парақтайсыздар? Мысалы, мынау қағаз парақ болса, қай жерінен ұстап ашасыз енді, былай қарай ашайық дейді. Оң жағынан. Астынан ұстаймыз ба? Астынан ұстаймыз. Ашылмайынса түкіріктеп түкіреміз бе? Енді қалай ашасыз сен өзіңіздің ойыңыз? Дұрыс қой енді? Ұстазымыз үйрететін, кітап мына төбеден бастап былай деді, парағын алып, сосын барып ашылатын. Саусақтың ұшымен мынаның шетін алып, қалғанын толық қолымен алып ашады. Сонда парақ жаңағы бірінші орында мына шеттері кетеді көбінесе. Сол шеттері кетпейтін болады. Сосын қандай кітап болса да ұстаздарымыз кіндіктен жоғары ұстататын. Кіндіктен жоғары ұстататын. Қандай кітап болса да. Қандай кітап болса да оқып отқанда кітабымызға қарайтын. Егер кітабымыз мұқабасы ашық, түптелмеген болса, ұнатпайтын ол нәрсені. Оқитын кітапты түптеп, жыртылған парағын түнімен отырып дұрыстап жамап, кітаптарыңызға әтір себетіңіз. Ашқанда аңқып отырсын. Яғни, оқитын құралдарыңыздың құрметі бар. Сол оқып отқан кітабыңыз, жазып отқан қаламыңыз бенен қағазыңыз көркем болу керек. Әдепті болу керек. Соның өзінде білімнің қонатын орны бар. Біліңіздер, білім таза жерге қонады, лас жерге қонбайды. Таза жерге қонады. Ондай болса, жазатын қағазыңызды да, оқитын кітабыңызды да таза ұстаңыз. Ол қарапайым кітап болса да, қарапайым кітап болса да, оның құрметін жасау керек. Енді мінез құлыққа келейік. Киімге келейік. Бауырлар, киім кию. Біздің діннің үкімдерін айтайықшы киімге деген. Киімнің исламда арамы бар, адалы бар. Еркек азаматқа пайғамбарымыз шайыдан шолк дейміз ғой. Жібек дейміз. Сол жібектен жасалған киімді арам етті. Тек қана ол жібек аралас болса, яғни пайғамбарымыздың өзінен бір кісі сұрайды, мынадай болып тұрса бола ма дейді, яғни бір талы жібек, бір талы басқа матада. Ондай болатын болса, яғни 50% жібек, 50% басқа мата болса, оны киюге болады. Одан бөлек науқас адамдарға киюге рұқсат берген пайғамбарымыз жібекті. Мысалы, соғыс кезінде Абу Бәкір және бір-екі сахаба мына үстіндегі сауыттың ішінен жібек кигенді айтады. Жібек кисек бола ма? Мына сауытымыз қатты еді. Денемізді жырады. Соған енді басқа матадан гөрі мына жібек мата адамға жұмсақ тиеді. Ана сауытқа көп төзімділік бола деген де, ол енді қаттылау ғой, бекер емес, жібек мата өзі қаттылау болады, жұмсақ болғанмен. Жаңағы анау мынау жырған нәрсеге қатты не қылады. Бір жағы жібек матаның тазалығы сонша, ол биттемейді екен. Енді баяғы заманда өзі биттеген ғой, енді жолда сапарда жүрген адамдар мысалы ондай қатты биттемейді екен. Сол үшін кейбіреулеріне сондай бір жерлерде ғана рұқсат берген. Жайнамаздың жібек болуына рұқсат берілген. Енді басқа нәрселерге жібектің еркек адамға арамдығы бар.
сол сияқты жүзіп, білезіп, алқа мәселесін айтайық еркек адамға. Бұл әйел адамға ешқандай сауал жауапсыз киіле береді, тағыла береді. Барлық түрі алтын, күміс, қара темір, мыс темір, барлық темір тағылады. Пластмасс ма, басына жіп орап ала ма, өзі біледі. Бірақ енді еркек адамға бір неше жағдайларменен тыйым салынады. Ол мойнына бір нәрсе асу. Мойнына асу бір нәрсе мағынаны береді. Біріншіден оның азат емес құл екендігін білдіреді. Екіншіден мойнына жаңалдегі бір күміс немесе басқадай алқа тағу оның әйелдігін білдіреді. Ал еркек адамға ол нәрсе ұят болады. Тек қана солдаттарға немесе сондай бір МЧС дейміз, арнаулы бір жаңа халықтың қызметіндегі адамдар, мысалы төтенше жағдайларда қызмет ететін халықтарда мойнына сондай асуға нәрсе береді. Өйткені оның басына бір не күн туады. Сол қалып, я дүниеден өтіп кетіп, сондай бір көз жұмған шақтарында соның фамилиясы, есімі деген нәрселер жазылып, соны тауға жәрдем береді. Жаңағыдай сондай жағдайларда ғана, мысалы қажылыққа барғанда ойыңызға сондай нәрсе асып алуға болады. Бірақ енді тұмақ мәселесін айтып кетейінші. Негізінде түбі тұмарды арам дейді. Онда арам дегенде негізі бар ғой, ол макрух тахрим. Арамға жақын макрух. Себебін айтайық, оның тұмардың арамы арам бар, макрух тахрим бар. Арам болған тұмар сіз мағынасын түсінбейтін, әріптер менен сандардан тұратын тұмар. Ол тұмар дұрыс емес. Мүмкін сіз Құдайды екеу деп жазған шығарсыз. Мүмкін сіз шайтанға табынып жазған шығарсыз, қайдан білесіз, ә? Сондықтан ол тұмарлар тыйым салынады. Ал енді Құранның аяттары болса, пайғамбардың бір өзінің үйреткен дұғаларынан жасалған болса, бір ғалымдарымыз бұны макрух дейді. Себебі ер азамат, немесе әйел кісі болсын, 7 жастан асқаннан кейін өзінің айтқаны жақсы дұғаны таңертең кешке. Ал басқа хадистерде сахабалардың амалдарында да тұр. Пайғамбарымыз дейді бір сахаба айтады: "Маған аузу би калиматиллахи таммати мин ғазабихи ва иқабихи ва шарри ибадихи ва мин хамазати шайатини ва ай яхдурун" деген дұғаны үйретті. Осы дұғаны мен тілі шықпаған балаларыма мойнына жазып беретінмін, ал тілі шыққан балаларыма жаттап үйрететінмін. Бұл сахабаның осылай әдетеді. Яғни тілі шыққан деген өз айта алатын ол 7 жастан кейінгі бала. Сол 7 жастан кейінгі балаға тұмар тағуды осы сөздер менен біреулер тыйым салады. Бірақ мен тарих бетінен айтайын. Мына біздің Қазекең баяғынан мойнына тұмар таққан. Тарихшыларымыз айтады, мынау араб өлкелеріне, түрік, парсы өлкелеріне қарай кешіп өткен қысық көзді азаматтарды бұлар Қытай деп атып алады екен. Бір екеуін атып алған ғой, таудан асып келе жатқан. Сөйтіп атып алып, киімдерін ашып көрсе, мойнында Құранның сөздері бар екен да, сосын тыйым салған екен. Мойнында жібі бар, сол жібінің басында үш бұрышты алқасы бар адамдарға тимеңдер, олар мұсылман дейді екен. Оның ішінде Құран жазылғанын біледі екен да. Негізі бабаларымыз, біліңіздер, түсініксіз нәрселерді, анау сандарды жазып, ондайға әуес болмаған. Бірақ тұмар таққан адамдар болған екен. Түбін айттық қой. Ал молда адамға енді ол мүлде сай келмейтініз. Имам адамға мойнына бір нәрсе тағу әдепсіздік болады. Галстук кейде сондай мәселе. Галстук деген нәрсе түбі шығу тарихы қызық болды. Мына Франция деген елде
енді мәдениет дамып келе жатқанда орамалды, бет сүртетін, мұрынды сіңдіре салатын орамалды қолға ұстап жүру ыңғайсыз болып, соны мойнына тағып жүреді екен. Мына галстуктың түбі сол мұрын сүртетін құрал өз. Бірақ енді жұрттар оны сәнге айналдырды, байлар. Оны бай кісілер енді қымбаттау орамал тағады мойнына. Сүйтеді де, оны енді сүрткен шығар енді көп күмбет қылып, атпақ қылып айтып жағып қойып. Бірақ енді кейіншелік олар мәдениеті сәлақ болған, оны біз қой, қазір не қыламыз. Француздардың әтір шыққан әдебін білесіз бе қандай болған? Францияда христиан дамып, сол христианда атақты үлкен құдайшыл адамдар айтқан екен, жуынбаған сайын құдайға жақын боласын деп. Содан олар жуынбай деген, жуынбаған адам жетіп, керемет іс шығады ғой ол кісіден. Жаңағы жанына барсаңыз көзіңіз ашылады. Жаңағы сол кісілер енді сондай бір қиын жағдайға келгеннен кейін әтір ойлап тапқан амал жоқ. Өзі жуынбайды ғой, қайтсын енді. Жұмбағаннан кейін ішпемағанда үстіне әтір жағып жүрейік деп, содан сол Францияда әтір қатты дамыған. Енді негізі осы киім әдісіне келгесін галстукты айтайық. Галстук біріншіден ол мұрын сүртетін нәрсе етті. Қазір енді ол сәнге айналды ғой енді. Молда адамға ол мүлде мағынасыз нәрсе болып қалады. Имам адамға мағынасыз нәрсе болып қалады бауырлар. Галстук киіп алған молдекеңдерге айтқым келетіні, соны тақпай ақ қойсаңызшы. Жаңағы оны менен сіз бір үлкен бір қызметке тұрып қалмайсыз. Одан гөрі бір әйбат көйлек киіп, жаңағыдегі шашағасын ашыңқырап жүргеніңіз, өзіңізге де жаңағы мойныңызға да рахым қылғаныңыз болады. Жүзік мәселесіне келсек, енді моншақ тақпаймыз ғой, тағатындарыңыз болса қойыңыздар. Жүзік мәселесіне келетін болсақ, жүзіктің түпкі шығу тарихы. Кезінде мүшрик халықтарда, әсіресе мынау Африкасында, баяғы Ассирия, Акдония деген елдер болған. Осы елдерде шамандар, сол елдің балгерлері, бақсылары адамдарға ем үшін жүзіктер жазып береді екен. Жүзіктің металдарын түрлетеді екен. Оның тастарын түрлетеді екен. Соған қарай мына тасты тақсаң ауырмайсың, мына тасты тақсаң көзіңе пайдалы, мынау өзіңе пайдалы, анау бүйрекке, мынау бауырға деген сияқты нәрселер сол баяғыдан шыққан. Қазіргі кезде кейбір дүкендерде жаңағыдай сондай тастың түрін қойып қояды ғой. Мынау анау анадай деген тас, бұл мына жерге пайдалы, мына жерге пайдалы деп айтады. Енді білмеймін, өз басым сенбеймін оған енді. Ренжімеңіздер, мүмкін сауатсызбын ол жағынан. Бірақ жаңағы өз басым ол енді имам адамға жараспайтын қылық енді. Сол жүзік мәселесіне келсек, түбі тарихы ол балгер бақсылардың жазған дұғаларын алып жүретін тұмар болған ол. Түбі да. Бірақ ғалымдарымыз жүзікке рұқсат береді. Қандай қайтып екенін пайғамбардың хадисін айтам қазір. Ол өйткені қазіргі жүзіктің мақсаты өзгеріп кетті өзінің орнынан. Ол жүзікті ешкім тұмар үшін тақпайды. Кейбіреулер ғана ішіне дұға жазып, арнайы сол бір нәрсеге қолданады енді ол. Ал негізі ондай емес. Қазір ол мағынадан алып кетті. Жүзік пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында бір кісі келіп, енді сән қой жігіт болған ғой енді. Алтын жүзікпен кіріп келген мешітке. Пайғамбарымыз көріп келді де, "Ей халайық, мен еркектеріңізге айтатыным, Алла тарапынан айтып отырмыз. Мына екі нәрсе, алтын менен жібек ер азаматқа болмайды" деді. Соменен әлгі кісі алтын жүзігін алып тастады дейді. Ертеңіне келіп мыс жүзік тағып келді дейді. Пайғамбарымыз айтты дейді: "Не болды сіздерге? Мен сіздерден христиандардың белгілерін көріп отырмын" дейді. Мыс жүзігін қалтасына салып алды. Ертеңіне темір жүзік тағып келді.
Пайғамбарымыз айтты, не болды сіздерге? Мен дозақ халқының белгілерін көріп отырмын сіздерден. Сонан әлгі кісі сұрады, дейді, я Расулла, сән қой кісі, мен жүзік таққанды ұнатам. Қандай жүзік тағайын енді дегенде күміс жүзік деді, дейді. Бірақ оныңның салмағы 5 мысқалдан аспасын деді. Бес мысқалдан аспасын деп айтып қойды. Яғни, жүзіп тағам деп, жарты килалық жүзіп тақпай қоймыз. Сонан соң, пайғамбарымыздың өзі қай жағына таққан екен жүзікті. Десе, лауазымды қызмет егелері, қазылар, муфтилер, елбасы, қолбасылар жүзіп таққан пайғамбарға еріп. Пайғамбарымыз сол қолға, сол қолдың шынашағына таққан күміс жүзікті. Печатка. Сол қолдың шынашағы. Оң қолда емес. Шынашақ. Енді пайғамбарымыз кейін ол жүзігін өзінің күйеу баласы Әлиге береді. Әли оны сол қолының мына жүзік тағатын жеріне таққан. Оған үндемеген. Сонымен мына екі жерде жүзік тағуға болады да. Енді осы сүннет болады. Дәрет алған сайын сол жүзіктің түбін алмастырып тұратын болады. Обручальный жүзікке келейік. Обручальный жүзік болады ма молдеке десе бір кісі. Немесе келіншегіңіз енді тағыңыз деп айтатын болса, тағыңыз. Алтын емесін, күмісін, мыс демес, темір демес, алтын демес, күмісін тағыңыз. Оның шығу тарихы мына Европа елдерінде Рим империясынан жұрттар үлгі алады. Сол Византия, Рим империясында бұрын. Ер менен әйелді үйлендірген кезде халқың алдына алып шығады екенде, екеуін білектерін бір-біріне шынжырлап қояды екен. Сөйтіп жұрттың алдына екеуін қосақтап шынжырлап, ана шіркеуге шейін алып барады екен. Сөйтіп шіркеудегі адам екеуін міне қостық деп, енді ана шынжырларымды мен дұға менен шынжырлайын деп, ана шынжырлап тастайды. Сөйтіп ерлі зайыпты болады да. Сол үшін бұл бір ширк мағынасы, күпірлік мағынасын бермейді түбі да. Түбі де. Ол енді кейін білезік болды, шынжыр болды, кейін енді сыпайланып, білезік жұқарды, шынжыр алып тасталды, білезік тағып қолын көтеріп жүретін болды. Кейіншелік білезік ақыры майдаланып жүзікке айналған ғой. Сол жүзік, егер тіпті, мысалы, кейде мынау өзі қазекен қыздарын өзі жақсы, сондай парасатты қыздар негіз. Мынау жолдасын қызғанын қырап, қолыңа жүзік тағып ал деп, жүзік бер жіберіп, ан өзге келіншектер қарамасын дейді. Анау өте орынды нәрсе. Егер жынмен ақ сол обручальный жүзік өзге әйелдің көзінен сізді сақтайтын болса, онда тағып алыңыз. Екеуін тағып алыңыз. Не төртеуін тағып алыңыз, төрт келіншегім бар деп. Сол үшін айтатынымыз жүзік мәселесі осындай. Бірақ тағам десеңіз, ал енді жүзіктің тастарына келетін болса, оған есеп жоқ. Яғни сіз бриллиант тағасыз ба, алмаз тағасыз ба, топаз тағасыз ба, жоқ, пластмасса тағасыз ба, өзіңіз білесіз. Бірақ жазуына көңіл бөліңіздер. Алла деген жазу, Мұхаммед деген жазу дұрыс емес. Құрметсіздік болады. Енді жаңалдегі сырға тағуды тақпайтын шығарсыздар енді, иншалла. Әлі көрмедім бірақ, бір имамды сырға таққан. Тақпай қойыңыздар енді. Сонан соң бауырлар, киім үрдісіне келейік бауырлар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ренге келген кезде айтқан сөздері бар.
Пайғамбарымыздың өзі біліп аңыздар, қазір кезде айтады ғой, ана қызыл көйлек дұрыс емес деп біреулер ұрандатады, қате пікір. Пайғамбарымызда имам Термизиден келген сөз бар, Шамай Мухаммадияда да жарқырап тұр бұл хадис. Пайғамбарымыздың Ямандық Йеменнен келген қып қызыл қызыл көйлегі бар еді, соны кигенде 14 күндік айдай жарқырайтын дейді. Пайғамбарымыз қызыл көйлек киген. Ал пайғамбарымыздың өзінен қандай реңді сүйесіз дегенде ақ реңді. Себебі біздің діннің реңі ақ деген біліңізде. Көп адам ойлайды, біздің діннің реңі жасыл дейді. Жоқ, қате. Қате пікір. Біздің діннің реңі мына үстіңіздегі шапандай ақ. Сіздер қазір мына біздің дініміздің реңін киіп отырсыздар. Сүйетін реңіңіз ақ болсын. Шамаңыз жетсе ақ көйлек киіңіз. Ақ көйлек киіңіз. Ақ ол жақсылықты білдіреді. Сіздің діндар адам екеніңізді, тазалықты білдіреді. Шамаңыз жеткенше ақ киіңіз. Ақ көйлектетіп кисеңіз тазалықты білдіреді. Көп ауылда көреміз. Мен ауылдың имамымын ғой дейді де, үсті сатал-сатал болып, жаңа кеше қорадан шыға салған, жаңағы мына жерде бір жамбасында тезек тұрады, мына жерінде жаңа шөп салған, оның шөбінің қиының ана мынаулар жабысып тұрады, соменен бір жерге шақырсаңыз, бара кет, ал тезірек оқиық, ана жерде бір тағы да жем шөбім бар еді, тағы да деп бисмилла менен бастап кетіп, сол жерден шығып кетеді. Бауырлар, қойшы ауылда тұрып, сіздің 2000 қойыңыз болсын, бәрібір. Иншалла берсін Алла Тағала 2000 қойды. Бірақ молдаға тән киініңіз. Таза киініңіз, сосын серьезный киініңіз. Таза және серьезный киініңіз. Біздің ұстаздарымыз шәкірттерге тән киім кидіретін, кейін білімімізді түйетіп, осы бітіруші жағдайға жеткен кезде, қазылық өнерін үйреніп болып жатқан кезде бізден талап ететін, ана мынау киім киме деп. Жаңа деген мысалы енді дейік, Йеменде сондай әдептер болатын. Ғалым адамдар аздап кішкентай сәлде киіп, сосын иығына жай намаз іліп жүреді. Біз енді тақия киетінбіз, иығымызға жай намаз іліпміз. Ол ана кісінің тақуалығын, білімділігін білдіреді, немесе білімділердің соңынан еріп жүретін адам екендігін білдіреді. Мысалы да, о, шейхқа ұқсап қапсыз деп сөйтіп айтады. Болмаса да ұқсап бақ дейді. Біреулер енді оны мазақ көріп, қайтадан аптастайды. Жоқ, несіне аласыз оны? Қайта мен ана кісіге ұқсағым келіп жүр дейді. Сол сияқты халықтың алдында сізді дұрыс қабылдау үшін киіміңізді бірінші орында таза, екінші орында енді қымбат деп айтпаймын. Бірақ дай, байсалды киініңізші. Жалтыр-жылтыр, жылтырақ емес. Болады енді адам табиғаты бар, жылтырақты жақсы көреді. Көк шүйтіп жылтыратып, көк көйлек киіп, сап сарығып, жаңағы бір жылтырақтары бар, бір нәрсесі бар киім киіп, жаңағы не қылады енді. Болады ғой, табиғат қой, бәлен деп айтпайсыз адамға. Дегенмен мол дегенге жараспайды ол нәрсе. Мол деген деген байсалды киінсе екен. Лажбардша ақ көйлектетсеңіз екен. Сонан соң дұрыс, мына көпшілік орындарда жарайды. Мына көйлегіңізді беліңізге салыңыз, бірақ сіздерге айтатын беліңізге салмай қойсаңыз. Көйлекті былай кисеңіз екен деймін. Былай кисеңіз беліңізді түсіріп кисеңіз, белге салмай кисеңіз. Бұл ұзын киімнің бір түрін білдіреді. Сіздің молда екеніңізді осыдан ақ көреді. Қарапайым көйлекпен тұрсаңыз да бірден түсінеді. Мына молда екен ғой, мынау алда тұрған деп. Себебі мынау енді белге салып алсаңыз көйлекке, енді бір жағы ол енді сән шығар, тәртіп шығар. Мынаның өзі де әдемі көрінеді. Жаңағы ол енді рас, кейбір орындарға барып қалып, кейбір орындарға жаңағы сондай не қылатын болсаңыз ғана мақұл. Бірақ дегенменен лажы барынша осы шапаныңызды, лажы барынша осы жаңағы тақияңыз бен сәлдеңізді әсемдеп, әдемілеп киінсеңіз екен. Киім
пайғамбарымыз арам еткен киімдердің бірі еркектің әйел киімін киюі, әйелдің еркек киімін киюіне тыйым салған. Тек зарурат үшін, яғни зәру, онсыз болмайды үшін кисеңіз, өзіңіз білесіз. Мысал айтайын, суық өлкелердегі жігіттер сауал қояды. Маған айтады, Ареке, Молдеке, сауалым бар. Мен өте қатты суық жерде тұрамын. Бірақ әжептеуір қызметте жұмыс жасаймын. Кәстім, сым киіп жүруім керек болады. Сол енді анау жаңдегі сымның түбінен енді не киетінімді білмеймін. Қалыңдау, мақталы нәрсе киетін болсам, анау дорбият. Сол менен мына әйел азаматтарда бір енді әдемі түбі бар, керемет денеге жабысып тұратын киімдер болады. Өте жылы болады. Еркектерге ондай жылы нәрсе болмайды. Еркектің камажының өзі ондай болмайды негізі, да? Жұқалау болады бәрі. Анада енді әйел кісілер кейде түгі бар жаңағы, сондай бір, бірақ соның өзінде жинақы тұратын киімдер болады, соны кисең бола ма, іш киім ретінде ғой, енді ол бәрі бір ашып көрмейді ғой енді ішкім дейін. Суық өлкелерде енді оның орнын жабатын басқа киім болмаса киіңіз. Ол деннің саулығы байлық қой ол. Киім мәселесінің жанында әтір мәселесін айтайық бауырлар. Мисуак мәселесін айтайық. Тіс тазалау заттарын, тіс тазалау құралдары өте жақсы нәрсе бауырлар. Мисуакты пайдалансаңыздар жақсы. Пайғамбарымыздан мисуак деген нәрсе бар, тіс тазалау бар. Пайғамбарымыз айтқан, егер менің үмметіме ауырлық қылмағанда, мен мисуакты жұртқа парыз етер едім, міндет етер едім деген. Сіз молдекемсіз, халыққа жақын сөйлеп қаласыз, халық келіп құлағыңызға сыбырлайын деп айтып қалады. Сол кезде оған қарап қалған кезде аузыңыздан дұрыс емес иіс шықпасын. Немесе жаңағы жеп келген етіңіздің иісі, жаңағы сарымсақтың иісі сондай болмасын. Тамақ жегенде де молдекеңе сарымсақ жеуге болмайды. Имам адамға сарымсақ, чеснок болсын, оның пиязы болсын, жуасы болсын жеуге болмайды. Тек қана мешітке бармаймын ғой десеңіз жеңіз. Пісіріп жесеңіз болады, суға қайнап. Қуырып жесеңіз болады, майға қайнап. Бірақ өзін жеуге болмайды сізге. Пайғамбарымыз себебі айтқан, жуа жаңағы неден сарымсақтан періштелер безер болады деген. Мешітке ондай адам кірмесін деген сөздер де бар. Түсінікті ғой, шаршадыңыздар, ренжімеңіздер. Сонан соң әтір әдісін айтайын. Әтір қатты өткірін алмаңыз. Бірақ әтірленіп жүрсеңіз жақсы болар еді. Пайғамбарымыз айтады, бұл дүниенің екі қызығы бар, біреуі әйел, біреуі әтір деген. Әтірді пайғамбарымыз сүйген. Әтір жағатын орындарды имам Ғаззали айтады. Сәжде орындары дейді. Енді тізеңізге жақ деп айтпаймын. Бірақ әтір жаққанда мына алақанға, маңдайыңызға жақсаңыз болады. Сақалыңызға жақсаңыз болады. Осы жаңағыдай сонда сізбен жұрдасып кетсе, ол сізді біразға шейін ұмытпай жүреді. Ай, шіркін молдекеңнің иісін ай деп. Сол үшін жаңағы әтірленіп жүрсеңіз. Ақ көйлек киіп, киімдеріңізді барынша әйбат етіп, сұлу етіп жүрсеңіздер екен. Ас ішкенде де бауырлар, әдеппен ішсеңіздер. Жұртқа бисмилланы үйретіп, оң қолмен ішіп, сол қолменен жәрдемші болсаңыздар. Бірақ сол қолмен ішкен ас арам болмайды, біліңіздер. Кейбір молдекеңдер жаңағы бір бір кісілердің, бір сауатсыз кісілердің сөзіне еріп, сол қолмен жеген арам болады деп қойып қалады төбеден. Сөйтіп көреміз сол кісілердің кейде, сол қолмен жанында отырған шай құйып, молдеке қызмет қылайын деп, сол қолмен шайнекті ұстап құйып қалса, арам болды шайнекті төгілді дейді. Ол қайдан білсін, ар жақта самауырдан құйып келе жатқан кезде сол қолмен құйған шығар оны. Тіпті самауырға шелекпенен су құйғанда сол кезде сол қолмен құйған шығар шелекті. Мүмкін сол енді анау құдықтан су алғанда, немесе анау крантты бұраған кезде сол қолмен бұрап қойған шығар.
ол кезде оның басынан бару керек қой ол кезде. Мынаны бәрін оң қолмен істетіп келу керек. Ол енді астамшылық болады. Соны халыққа айтсаңыздар, бисмилла деп жеу, алдыңнан ғана же, бисмилла деп айт, деп айту, тамақты айыптау да қате болады бауырлар. Тамақты айыптау. Қатты тамақ, ашты тамақ ұнатпасаңыз, жемей ақ қойыңыз, жай ғана түртіп, жаңағыдай сыпайылық танытыңыз. Жаңағыдай, мына астан алмадыңыз ғой десе, мысалы тәбетіңіз болмай отырса, жаңа айтыңыз, аздап тәбетім болмай отыр, сіздер маған қарамаңыздар, су ішсем немесе нан жесем де болады деп кішкентай маған ауыз тиіп, мен сіздерге одан гөрі жан азығын берейін деп, соның орнына жұртқа уағыз айтып кішкентай жұрттың кейбірін алмаңыздар. Аста отырғанда да кейбір молдекелдерді білемін, астағфирулла, енді ана өзін ұмытып кетеді ана кісі. Ана жерде бас кесе жұртпен таласып, өзінен бұрын біреу алып қойса, оған аларып қарап, жаңағы неге молданың алдына бірінші бас келмейді. Құдайды сыйламағанды Құдай ұрап деген, Құдайдың адамымыз, бас деген бірінші біздің алда болу керек деп таласып, оны жеген кезде енді астағфирулла, ана жерде басқа тамақ жегіңіз келмей қалады, ана басымен біратала кіріп кетеді ананың ішінде, сатыр көтереді. Сол нәрсе қиын мәселе. Сіздің тамақ жесіңізге де, сөйлеген сөзіңізге де, киген киіміңізге де халық үлгі болса екен. Бұның бәрін айтқым келетіні бір ауыз сөзбен айтқым келеді. Пайғамбарымыз айтады, жұрттың бетіндегі мендей болыңыздар, қалдай болыңыздар. Бір адамның жүзінде қал болса, кіріп кесе бірінші қайда қарайсыз? Қалына. Соған бірінші қарайсыз ғой, мына жерде бір қал тұр екен деп. Мысалы да, дәл сол сияқты жұрттың арасында сізге қарағанда бірінші сіз көрінетін болыңыз. Мінезден де, сөзден де, киімнен де сіз көрінетін болыңыз. Халайық, иншалла уақытта болған шығар, осы жерден бір тоқтатамыз. Сөйтіп, бұдан да керекті бір-екі сауал жауабымыз бар қазір. Иншалла сол нәрсеге дейін аздап сіздерге демалыс берейік. Рахмет естігендеріңізге.